Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қараған телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Ботағара кентіндегі су тасқынан опырылған Нұра көпірін қайта жөндеуге шамамен 500 миллион теңге керек. Осы және басқа да мәселелер облыс басшыларының сол өңірге барған арнайы сапарында мәлім етілді. Қарағанды қалалық мәслихатының жаңа депутаттары жұмыстарына кірісті. Қаламызда ұлы жеңістің 70 жылдығына орай «Ер есімі ел есінде» атты кітап жарық көрді. Ботағара кентіндегі су тасқынан опырылған Нұра көпірін қайта жөндеуге шамамен 500 миллион теңге керек. Сондай-ақ Жұмабек ауылындағы тұруға жарамсыз деп танылған 4 үй бюджет қаражатына ал бір үй демеуші көмегімен қайта тұрғызылатын болады. Бұл мәліметтер Қарағанды облыс әкімінің бірінші орынбасары Абай Бұқаржау аудандарына арнайы барған жұмыс сапары барысында белгілі болды. Асылбек Дүйсебаев су астында қалған елді мекендердегі қайта қалпына келтіру жұмыстарымен танысып, табиғат апаты әкелген шығындарды өз көзімен көріп қайтты. Бұл Абай ауданына қарасты Жұмабек ауылының бүгінгі келбеті. Осыдан екі апта бұрын су астында қалған ауылдың аз да болса ажары кіре бастаған. Жұрт жабылып ауыл көшелерін қоқыстан тазартты. Бүгінде жөндеу жұмыстары тынымсыз жүргізілуде. Асылбек Дүйсебаевтың жұмыс сапары осы елді мекеннен басталды. Облыс әкімінің бірінші орынбасары су тасқынан зардап шеккен үйлердің орнына қайта тұрғызылатын баспаналардың құрылысымен танысып, тұрғындармен тілдесті. Бұл ауылда суға шыдас бермей құлаған 5 үй жаңадан тұрғызылатын болады. Ең бірінші осы Жұмабекті су алған болатын. Бір жерде 2 үй бізде құрылыс жасалу керек, 3 үйді жаңадан тұрғызып беруіміз керек. Сол жұмыстардың бәрі қолға алынды. Бүгінгі күнде ешқандай шешілмей жатқан мәселе жоқ. Облыстық әкімшілік арқылы бүкіл мәселелерді шешіп жатырмыз. Көмек жағы, азық түлік жағынан, басқа да керекті тауарлар жағынан толық қамтамасыз етілген. Облыстық әкімшілік қызметкерлер ат басын бұрған келесі нүкте Бұқаржау ауданына қарасты Сарытөбе ауылы болды. Мұнда да тұрғындармен кездесу өткізген Асылбек Дүйсебаев барлық шығын есептелгеннен кейін өтемақы төлене бастайтындығын айтып жиналғандарды қуантып қойды. Тасқын су Бұқаржау ауданындағы маңызы жоғары жолдарды шайып, көпірлерді қиратқан болатын. Соның бірі Ботағара елді мекеніне қарасты Нұра өзенінің көпірі. Бұл өткел Тоғызқұдық Победа ауылдарын аудан орталығымен байланыстырады. Сараптама жұмыстарынан кейін көпір жарамсыз деп танылған. Оны қайта тұрғызуға шамамен 500 миллион теңге қажет көрінеді. Көпірдің ұзындығы 135 метр. Негізгі тіреуші 3 бөлігі құлаған. Көпірді қайта көтереміз. Биыл аяқтап үлгермесек те, келесі жылы бітіреміз. Ал қолайсыздық тудырмау үшін тұрғындарға уақытша айналма өткел жасайтын боламыз. Ауылдың мына азаматтарына да рахметін жолдап отырмын. Өздеріме де рахметін жолдап отырмын. Әрқашан осылай үйімшіл болсаңдар, ешқандай жалданмайды, таудалмайды. Рахмет бәріңізге. Көжебай ақсақал Гагарин ауылының тұрғыны. Облыстың атқамінерлері келеді дегенде естіген ауыл жұртшылығы осы қарияның есік алдына жиналған екен. Облыс әкімінің орынбасары зейнеткердің үйіне кіріп баспананың су тасқынан кейінгі жағдайын көрді. Ақсақал қиын күнде қол ұшын созған барша қазақстандықтар мен аймақ басшылығының жұмысына ризашылығын жеткізіп алғыс білдірді. Разымыз, ешқандай нәрсе реніш жоқ. Осы ауылдың азаматтары болып, бір малын шығын болдырған жоқ, бір бала шағадарды жылатқан жоқ. Бәрін аппаратын жерін апарған әкімшілікке облыс аудан барлығын рахмет. Табиғат апатынан тарыққан ауылдардың тұрғындарымен кездесу өткізген Асылбек Дүйсебаев ешкімде билік назарынан тыс қалмайтынын жеткізді. Мамыр мерекелерінен кейін барлық шығын есептелген соң рет-ретімен өтемақылар төлене бастайды. Ал тұрмыстық техникалар мен жиһаздарды қалпына келтіру үшін ауылды жерлерде жәрмеңкелер ұйымдастыру көзделіп отыр. Онда тұрғындарға су әкеткен мүліктерін бірнеше есе арзан бағамен сатып алуға болады. Осы мақсатта бүгінде қаламыздың ірі сауда үйлерімен келіссөздер жүргізілуде. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Су тасқын зардабын кешкен ауылдарға қол ұшын беріп жатқандар күннен күнге артып келеді. Ғабиде Мұстафин ауылының тұрғындарына гуманитарлық көмек жеткізілді. Қарағандының іскер кәсіпкерлер ассоциациясымен бірлесе шұғыла қайырымдылық қоры осы орайда халқымызбен біргеміз атты қайырымдылық акциясын өткізді. Алапат судың астында қалған жерлестерімізге қол ұшын берген жұртшылықтың саны күннен күнге артуда. Осындай игі істің жалғасы ретінде іскер Қарағанды бизнес ассоциациясы шұғыла қоғамдық қорымен бірлесе көмек көрсетті. Бір жүк машинасымен жеткізілген азық түліктің ішіне сұйық май, ұн, күріш, макарон сияқты өнімдері бар. Біз бәріміз бірге, халықпен бірге, қарапайым халық та бар, кәсіпкерлеріміз бәріміз бірге осындай көмек көрсетейік ниетімен
Осында жаңа Ғабиден Мұстафин ауылына келдік. Осында бір көшені бүгін 70 коробка таратылады. Тағы да біз осы сенбі күні тағы да 200 жаңыяғы 200 коробка жаңа азық түлік әкелеміз. Ұйымдастырушылар өз сөздерінде осы сенбі күні көмек ретінде тағы да 200 қорап азық түлік жеткізілетіндігін атап өтті. Бұл көмекті іскер Қарағанды бизнес ассоциациясымен бірлесіп Алматыдан келген жеке кәсіпкерлер көрсетеді. Біз шұғыла қоғамдық қоры іскер Қарағанды бизнес ассоциациясымен бірлесе отырып су тасқынынан зардап шеккен жандарға көмек көрсетудеміз. Ол азық түлік тізіміндегі ең керек деген және тез бүлінбейтін тағамдар кіреді. Дәл осындай қиын кезде зардап шеккен тұрғындар үшін әр көмек маңызды болып табылмақ. Жерлестеріміз қол ұшын созған жандарға өздерінің шексіз алғысын білдіруде. Ажар Молдашева, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қалалық мәслихатының жаңа депутаттары жұмыстарына кірісті. Еске сала кетсек, кезектен тыс 45-ші сессиясында оларға төсбелгілер мен куәліктер тапсырылған еді. Олар өз жұмыстарына ресми түрде кірісті. Жаңадан келген 4 халық қалаулысына жақында өткен сайлауда қарағандылықтардың көбі өз дауыстарын берген. Нөмірі 9 сайлау округі бойынша Табиғат Зинул Хабден, нөмірі 20 сайлау округі бойынша Серік Балкешев, нөмірі 22 сайлау округінен Вячеслав Мазитов пен нөмірі 28 сайлау округінен Біржан Әлімжанов сайланды. Қаладағы ең жас депутат болып Біржан Әлімжанов сайланды. Ол небәрі 27 жаста. Азамат жастармен жұмыс жасау жөніндегі Қарағанды орталығын басқарып келеді. Сондықтан Біржан үнемі республикадағы саяси мен өзге де жаңалықтардың ортасында. Мы, как депутаты, выдвинуты от партии Нұр Отан, активные сторонники политики главы государства. Для нас эта феноменальная победа послужила очередным стимулом. Сессия соңында Қарағанды қаласының әкімі президенттік сайлауды үздік ұйымдастырған жандарға алғысын білдіріп мерекелік шараға шақырды. Сайлауға дейін де, сайлаудан кейін де өте жақсы жұмыс атқардыңыздар. Сондықтан сіздерге деген алғысым шексіз. Тағы бір рахмет. Мейрамгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ерлер есімі ұмытылмайды. Ұлы жеңістің мерейтойы қарсаңында ардагерлерді ұлықтап, құттықтау шаралары жалғасын табуда. Бүгін бір топ педагогтар 90-ның төріне шыққан Филипп Ремезовтың шаңырағына келді. Дұрыс па? Будем стараться. Мамыр айы басталысымен жылда ардагерлердің төсіп, бір медальға көбейіп, құшақтары гүлге толар хақ. Үлкен қан төгіспен, ерлікпен жеңіске жеткен жауынгерлердің көзі бүгінде санаулы. Олар туған елінің бостандығы үшін, болашағы үшін жан аямай күресті. Солардың бірі Филипп Ремезов. Ол соғыс жылдары авиация механигі және атқыштар жасағының құрамында болыпты. Ұлы Отан соғысының және майдандағы ерлігі үшін марапатталған. Мен ешқашан соғысты ұмытпаймын. Аштықта болды, жалаңашта жүрдік, оқ пен оттың ортасында жүрдік. Біздің кезімізде патриот жастар көп болды. Қазіргі ұрпаққа соғыс тілемейміз. Көрмесін, аспанымыз ашық, бейбіт өмір сүрейік. Соғыста қаншама әке, аға, іні, қарындас аналарымызға дейін кейінгі ұрпақтың салтанатты өмір үшін жаңғиды. Бозақтардың батырлығын ұмытпай дәріптеу кейінгі буынның міндеті. Олардың есімі тарих парақшаларында алтын әріппен жазылса, отанын сүйген әр адамның жүрегінде мәңгі қалуы тиіс. Отан соғыс ардагерлерін бүгінгі ұлы жеңіспен құттықтаймыз. Ерлердің есімі ешқашан ұмытылмайды. Сондықтан біздің парызымыз осы болашақ ұрпақты, жастарымызды ерлерді ұмытпауға тәрбиелеуіміз керек. Ал жастардың болашақтың міндеті осы ерлердің еңбегін, олардың ерлігін ұмытпай құрметтеп дәріптеу керек деп ойлаймын. Елдің жүгін арқалап табандылық көрсеткен талай боздақтардың көбіне туған жерінің топырағы бұйырмағаны белгілі. Десе де ұлы жеңістің батырлары ешқашан елесінен ұмытылмасы хақ. Гүлнәзия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда Ұлы Отан соғысындағы жеңістің 70 жылдығына орайластырылған интеллектуалдық шоу өтті. Соғыстың мәңгілік жаңғырығы атты дәстүрлі облыстық шоуға ардагерлер кеңесінің өкілдері Ұлы Отан соғысы мен еңбек ардагерлері қонаққа шақырылды. Жайық Бектұров атындағы Қарағанды облыстық жасөспірімдер кітапханасы мен Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестік бұл байқауды 2006 жылдан бастап қолға алған. Шараны ұйымдастырудың мақсаты қазіргі жастарды патриоттыққа, ұлтаралық бірлікке тәрбиелеу болып табылады.
Біздің ойымызша бұл өте жақсы жоба, және де бұл жастарға өте жақсы үлгі. Себебі мынандай мәдени ошақта, цирк ғимаратында концерттік бірлестік, бірлестіктің әртістері өте сондай ойынның кезеңінде, әртүрлі кезеңінде өздерінің өнерлерін көрсетіп, жастарды жастар оны тамашалауға, жастарға тамашалау болады онда. Іс-шараға облыстық мектептерінің жоғары сынып оқушыларынан тұратын 7 команда келіп қатысты. Оқушыларға Ұлы Отан соғысы тақырыбы аясында түрлі әрі қызықты сұрақтар қойылды. Қатысушылар белсене атсалысып, өздерінің білімпаздылықтарын көрсете алды. Байқауға қатысар алдында Ұлы Отан соғысы жайлы тарих, музыка, кино, фильмдерді қарап таныстым. Бұндай байқауларды жиі өткізу керек деп ойлаймын. Осынау игі істер жастарды отан сүйгіштікке, патриоттыққа тәрбиелейді. Батырларымыздың ерліктерін есімізге аламыз. Шара аясында көрермен назарына соғыс жылдарының деректемесі виртуалды кітап ұсынылды. Концерт мазмұнды да тартымды өтті. Қызықты шоудың соңында қатысушыларға естелік сыйлықтар мен марапат қағаздар табысталды. Ажыр Молдашева, Жасұлан Мақұлбек, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда ұлы жеңістің 70 жылдығына орай Ер есімі ел есінде атты кітап жарық көрді. Жаңа кітап өнерімізден шыққан батырлар, соғыста жоғалып кеткен және қаза болған жауынгерлер туралы тың деректермен толықтырылған. Тарихи мәліметтер еліміздің және соғыс болған өнерлердегі мұрағаттардан алынған. Құнды материалдар мәдениет және құжаттар басқармасының қолдауымен жиналды. Бұл конференцияның мақсаты оқу-тәрбие үрдісіндегі Қасым шығармаларының құндылығы, тәрбиелік мәнін және Ұлы Отан соғысы жылдарындағы бабалар ерлігін насихаттау, бәсекеге қабілетті тұлғаның шығармашылық құзыреттілігін дамыту болып табылады. Жиынға қаламыздағы мектептердің қазақ тілі мен әдебиет мұғалімдері қатысты. Қонақ ретінде республикалық Қасым журналының бас редакторы Серік Сағынтай да келіп, Қасымның шығармашылығын қысқаша шолып өтті. Енді жалпы ақындар қауымы, жалпы қолына қалам ұстаған қаламгер қауым Қасымның жалпы осы қазақтың жырын, қазақтың рухын көтерген үлкен ақындарының өмірлік жазып кеткен насихатын жаңағы жәдігерлерін әрі қарай насихаттау арқылы, оны әрі қарай жалғастырып, сол үлкен қазақтың өнеріне үлес қосу арқылы көптеген істер атқарып келе жатыр. Конференция үш бағыт бойынша секция жұмыстарын жүргізді. Алғашқысы «Ей, тәкаппар дүние, маған да бір қарашы» ақынның ұлағатты өмірі, шығармашылығы, Ұлы Отан соғысы жылдарындағы туындылары. Екінші кезеңі ғасырына қалдырып асылдарын, ұрпақ тәрбиесіндегі Қасым шығармаларының маңызы. Ал соңғысы Қасым ұлағаты ұрпақтар үнімен Қасымға арнау шығармашылық жұмыстары болды. Ол кісінің құндылық шығармаларының құндылықтары және де патриоттық тәрбие сезімінде насихаттау мақсатында да Қасым Аманжоловтың шығармаларында танып біліп болашақ ұрпақ үлгі алатындай көп шығармалар бар. Қатысушылар Қасым оқулары қала, аудан немесе облыстық көлемде ғана емес, республикалық көлемде өтсе екен дейді. Ажар Молдашева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қараған телеарнасы. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшылары Асакаров ауданы тұрғындарымен ғаламтор арқылы бейне байланысқа шықты. Аталмыш ауданның 5 елді мекені онлайн конференцияға қосылып, ақ халаттыларға толғандырған сұрақтарын қоюға мүмкіндік алды. Бұл басқарма тарапынан ұйымдастырылған алғашқы тәжірибе. Алдағы уақытта басшылықтың ғаламтор арқылы қабылдауына облысымыздың басқа да аудандары қатыса алады. Бейне байланыс барысында тұрғындар саналуан сұрақтарын қойды. Бастысы ауылды жердегі дәрі-дәрмек пен маман тапшылығы болды. Сонымен қатар тегін отаға кезекке тұру кезіндегі келеңсіздіктер мен кейімханалардағы дәрігерлердің дөрекіліктері де айтылды. Бейне байланыс сонда басқарма басшысы Асакаров ауданы тұрғындарын жақсы жаңалығымен қуантты. Елбасы жолдауын жүзеге асыру барысында биыл аталмыш ауданның екі ауылында амбулаториялық орталық ашылса, қаламызда 300 орындық заманауи балалар емханасының құрылысы басталмақ. Осындай шара енді жиі тұрғындармен, әр аудан тұрғындармен болады деп ойлаймын. Бұл өте сондай жақсы бізге жұмысқа көмектесу болады деп ойлаймын. Қандай сұрақтар бар тұрғындардың, қалай біз көмектесеміз, мүмкін жұмысты кішкене басқаша аударып көмектесу керек. Сол үшін ол бізге де өте маңызды.
Шахарымыздың жол патрульдік полиция полкының қатары 54 жаңа қызметкермен толықты. Қарағандылық жас тәртіп сақшылары ант қабылдау арқылы ресми түрде жұмыстарына кірісті. Еңбек жолын енді бастағалы тұрған жас мамандарды маңызды мерекемен облыстық ішкі істер департаментінің басшысы Мергенбай Жаппаров құттықтап, алдағы уақыттағы жұмыстарына сәттілік тіледі. Жол сақшыларын ант қабылдау салтанатын тамашалауға олардың туған туыстары жиналды. Оларға арнап басқарма басшылығы ашық есік күнін ұйымдастырған болатын. Қонақтар ішкі істер департаментінің жедел басқару орталығын, арнайы техникаларды көріп, Арлан арнайы мақсаттағы жасақ қызметкерлерін көрнекі жаттығуларын тамашалады. Ол қатарымызға қосылған жеке құрамға ресми түрде бүгін ант қабылдады. Мұның өзі, мен ойлаймын, тәрбие жөнінен, патриотический тәрбие жөнінен үлкен тәрбие деп жас өсіп келеатқан жеке құрамға үлкен бұл ақ жол болады деп есептеймін. Бүгін күнгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.